Ол сот төрелігінде әрбір істің бітіммен аяқталуын көкседі. Жауапкершілікті жоғары қойып, заң үстемдігіне басымдық берді. Әр түрлі санаттағы істерді нәзік жүрегінен өткізсе де, біліктілігі мен тәжірибесіне сүйеніп, тура шешім қабылдай білді. Тұспалдап отырған кейіпкеріміз қалалық сотқа саналы ғұмырының 30 жылын арнаған судья Зина Жаңбыршаева. Отставкадағы судья Зина Жаңбыршаева үшін мұражайдағы естелік суреттер тым ыстық, өте құнды. Неге десеңіз, ол сот саласына өмірінің 30 жылдан астам уақытын арнады. Өткен шақты көз алдынан өткізген кейіпкеріміз еңбек жолының айшықты жылдарымен бөлісті. Жігерлі жас небәрі 27-сінде Бұқараның таңдауымен Шиелі аудандық халық сотының судьясы болып сайланды. Араға 2 жыл салып, 1984 жылы Қызылорда қалалық сотында халық сотының судьясы болып тағайындалды. Қазіргідей уақытта ол кезде заманауи технология болған жоқ. Бәрін қолмен жазу, машинкаға басу дегендей, соның бәрінің талаптарына жұмыс жасадық. Ал енді қазіргі уақытта көздеріңіз көріп отырсыздар ғой, бәрлігі осы компьютердің өзі 2000 жылдың басында ғана енгізілді. Бізде сол кездері бізде осы қалалық соттың өзінде санаулы ғана компьютер болатын. Мына хатшы қыздарымыз кезекке тұрып сол қағаздарын жазып құжаттарды дайындайтұғын. Қазір деген бәрлігі технология дамыды, бәрлігі жолға қойылды. Қазіргі судьяларға енді жүктеме де азайтылып жатыр, соған сәйкес талап та қойылып жатыр. Қалалық сот соттың бірінші сатысы болғандықтан істер де жүктеме де ауыр болды дейді кейіпкеріміз. 30 жылдық тәжірибесінің 20 жылында қылмыстық санаттағы істерді қараған тәжірибелі судьяға әділ үкім шығару, тура төрелік айту оңай тиген жоқ. Нәзік жан әрбір істі жүрегінен өткізгенімен сот отырыстарында салқынғандылық танытып, турашылдығымен дараланды. Білімге, тәжірибеге сүйеніп, адалдықты ұстаным етті. Ал енді облыс тарихында өз екі ақ шығарылды. Адамды ұрлау деген, соның бірін мен қарадым. Осы қалалық сотта жүргенімде жас өспірім екі бала кішкентай баланы ұрлап, тығып, сосын ақша талап еткен. Сол балдар мысалы үшін ұзақ жылға сотталды. Я, оны өте қиын айтып жеткізу. Жас өспірім ғой қанша деген менен. Істің барлығында да жүректен өтеді ғой судьяның. Азаматтық болсын, қылмыстық болсын, ол оңай емес адам ол. Өмір темір торға жіберудің өзі деген қанша жауапкершілік. Сондықтан жан жақты барлық тексеріп, объективтік тұрғыда қаралып, үкім шығаруға тырыстық. Сот қызметінде абырой мен құрметке бөленген нәзік жанның салада тәрбиелеген шәкірттері де аз емес. Солардың бірі облыстық сот судьясы Жанат Оспанова. Зина апайды мен 20 жылға жуық уақыттан бері білемін. Ең алғаш судьяға үміткер ретінде қалалық сотқа тағылымдамадан өту үшін келгенімде Зина апай маған жетекші болды. Енді жалпы судьядан өту үшін бірнеше сынақтардан өту керек. Ол біліктілік емтихандарын тапсыру, одан кейін ойдағыдай тағылымдама өтіп, облыс соттың жалпы отырысының оң қорытындысын алу. Зина апайдың жетекшілігімен ең алғаш мен өзімнің сот актілерімді дайындадым. Ең алғаш рет сот процестерін өткізіп үйрендім. Одан кейін 2003 жылы осы қалалық сотқа алғаш рет судья болып тағайындалдым. Зина апайдың басты ұстанымы ол даудың мұраты бітім дейді ғой. Тараптарды бітімге келтіруге тырысатын. Бағыты айқын, ұстанымы нық судья толымды тәжірибенің нәтижесінде облыста алғашқылардың бірі болып құрметті судья атағын алды. Мұндай құрметке қазір Сыр өңірінде 2 судья ғана ие. Сондай-ақ білікті жан осыдан 10 жыл бұрын адал, мінсіз қызмет үшін 3 би белгісімен де марапатталған. Құрметті судья биыл 66-шы көктемін қарсы алып отыр. Оның өнегелі еңбек жолы сот жүйесіндегі жастарға үлкен тағылым, айқын бағдар. Шолпан Исабекова, Алпамыс Әшірбеков, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.